Облыс әкімінің бастамасымен ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Тараз қаласында аудан күндері жалғасуда. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Таразға тарту жобасына орай Тараздағы Баласағын орталық концерт залының алдында Сарысу ауданының туған жерім Дархан Даламатты мәдениет және өнер күндері өтті. Облыс әкімі Бердек Сапарбаев және Қазақстанның Қырғыз Республикасындағы елшісі сарысулықтар ұйымдастырған ауыл шаруашылық жәрмеңкесін аралады. Мұнда тараздық тұрғындарға аса қажетті азық-түліктер арзан бағамен ұсынылды. Облыс басшысы тұз өндірумен айналысатын асыл тұз серіктестігінің және жеміс-жидек, қауыншек, қауынқақ әкелген шаруа қожалықтардың жетекшілерімен сөйлесіп, жұмыстарына табыс тіледі. Сондай-ақ спорттың каратэ, қазақ күресі, бокс түрлерімен айналысып жатқан жасөспірімдерге де назар аударды. Жәрмеңкенің маңында асық ату, арқан тарту жарыстарда өткізіліп тұрғындардың көңілінен шықты. Мұнан соң аймақ басшысына Сарысу ауданының техникалық жетістіктері, өнер және кітап көрмелері таныстырылды. Облыс әкімі Сарысу ауданының орталығы Жаңатас қаласының алдағы уақытта жаңартылғанын жеткізді. Күні бойы осы Сарысу деп айтып отыр. Оның үстіне бүгін мынау Қырғызстан мемлекетінен шуменен Талас ауданының облыстарының азаматтары келіп отыр. Оған қосымша біздің енді жерлесіміз Қазақстан Қырғызстанда елші жүріп келіп отыр. Арнайы осында қатысып отыр. Сондықтан сіздерге үлкен рахмет. Орталық Баласағын концерт залында ұйымдастырылған туған жерім Дархан Даламатты концерті де көрерменнің көңілінен шықты. Мерекелік шара театрландырылған көрініспен басталды. Бол дос тап, адам бол мал тап. Аудан өнерпаздарының әндері мен билері қала тұрғындары мен қонақтарына көтеріңгі көңіл күй сыйлап, талай өнер тарландарымен танымал болған аудандық өнерпаздардың өрелі кешіне шырай берді. Ұлтымыздың мәдениетін ұлықтайтын мерекелік іс-шарада тамылжыған ән шырқалып, күмбірлеген күй төгілді. Келбет Шәмші, Ғалымжан Есенбаев, Жамбыл Ньюс.